Ақмола облысында белгісіз мал ауруы тарап, ірі-қара жаппай қырылып жатыр. Бір ғана Біржан сал ауданында соңғы 15 күнде кеселден өлген мал саны 40-тан асса, 2000-ға жуық сиыр ауруы жұқтырыпты. Бірақ ветеринарлар індеттің нақты себебін анықтай алмай жатыр. Мамандар төрт түрлі ауру белгілері бар малдан сынама алып, оны Нұр-Сұлтандағы зертханаға жіберген. Алдымен аузынан ақ көбік аққан ауру мал көп ұзамай өліп қалады дейді тұрғындар. Дегенмен ірі қарада жиі кездесетін ауыз қуысының шырышты қабатының қабынуы аусыл сияқты аурулардың вирусы табылмапты. Белгісіз кесел әсіресе бір-біріне жақын орналасқан елді мекендерде көп тіркелген. Қазір Біржан сал ауданындағы 10 ауылда төрт түлікті аман алып қалу үшін мал дәрігерлері емдеу шараларын жүргізіп жатыр. Әйтсе де дәрі дәрмекті мал иелері өздері сатып алуы тиіс. Олардың айтуынша ауырған ірі қараға салынатын екпенің бағасы өте қымбат. 7000 теңге тұратын екпенің бір дозасы тек бір ғана малға жетеді екен.